Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгінгі біздің сұхбатымыздың кейіпкері Республикалық дәстүрлі садақ ату федерациясының вице-президенті Диас Ахметов мырза. Жалпы осы федерацияның жұмыс туралы айтып берсеңіз, қандай шаралармен айналысады? Ассаламу алейкум. Біздің дәстүрлі садақ ату федерация бірінші мақсат сүннетті жаңғырту. Негізгі түпкі түбір сүннетті жаңғырту мақсатта. Кейінгі кезде спортшылардың, балалардың осы спортқа келу кезіндегі еңбегін ақтау үшін бұны спорт ретінде тіркеп, кейін бұларға атақ беру мақсатта, және де өз елімізге, өз жерімізге қазақтың дәстүрін таныстыру мақсатында ашылған федерация. Жалпы 2018 жылы 29 шілде бірінші рет бұл министрлікте спорт ретінде тіркелді. Үш жылдың ішінде бұл дәстүрлі садақ ату көп деген жарыстар ұйымдастырып, көп деген балаларды осы дәстүрлі садаққа қызығушылықтарын оятып жатырмыз. Қазақтың қанында мергендік бар болғандықтан кейін бұның қарқыны өте қатты болып келе жатыр. Қазіргі таңда 3 жылдың ішінде егер де басында бір көп болса бір 50 спортшы болған шығар садақшы ең басында. Қазіргі таңда мыңнан жуық спортшы бар. Солардың арасында әрбір өңірде өздерінде отборлар өтеді. Сол отбордан ең үздіктерлер біздің осы үлкен республикалық жарыстарға қатысып жүр. Түрік елдерінің ішінде жалпы қазіргі кезде қай ел садақ атудан жоғары тұр? Түркия елі, Малайзия. Осы мұсылман екі мемлекет өте қатты садақ атуға көңіл аударады. Бүкіл таңба болсын, ту болсын, біздің өзіміздің қазағымызда да қандай бір рулардың таңбаларында садақты жебе көрсетілген. Садақ жебе міндетті түрде тұрған. Жалпы садақ ату деген сөзді естіген кезде жамба ату деген бір түсінік бар екен. Жалпы осы туралы айтып берсеңіз, ол не? Негізі жамба деген ол нысана. Негізі нысананың бір түрі. Біз қазіргі таңда оны тек қана аттың үстінде садақ ату деп елестетеміз. Неге? Өйткені аттың үстіндегі садақ ату арқылы сол жамба нысанасын жаңғыртты. Оны қайтып біліп, кезінде айтылады, андай тұяқтай алтын дейді де, соны жіпке іліп соған мергендер атқан дейді де, кім үзіп түседі жіпті, сол алтынды алып кеткен дейді. Тура солай, бізде оны жаңғырту мақсатта жіпке бір жамбы деген нысананы шығарып, соны іліп қойды. Қазіргі таңда соны аттың үстінде шауып, аттың үстіндегі садақ атуды жамба ату деп атап кетті. Өйткені ол негізгі түбі ол тек қана нысананың бір түрі. Қазір біздің өзіміздің жарысымызда, дәстүрлі садақ ату жарыста финалда біз қазақи нысан атамыз. Енді қазақы нысан ол қандай дегенде, сол жамбыны ілеміз. Жамбыны ілеміз де 30-50 метрден кішкентай 25 сантиметрлық жамбыны атуға тырысамыз. Кім тиеді, сол үздік бал жинап мерген болып атанады. Жалпы осы жамба ату мен дәстүрлі садақ атудың осы олимпиадалық садақ атудан ату содан айырмашылығы неде? Негізі мен былай да келер кезде олимпиадалық сайыс ол өте спорттық және өте қатты дамыған спорттың бір түрі да, но көбінесе бұл Европаның несі сипаты. Мысалы бір көзбен көздеу. Бізде мысалы дәстүрлі садақ атуда мүлдем көздеп атпаймыз. Бәрі жаттығуға келген кезде дәстүрлі садақты алып бірінші сұрақ қалай көздеймін? Мен соны түсіндіремін. Жоқ, жүрекпен ат. Жүрекпен ат, жүрекпен ат. Аттың үстінде шауып келесің, ат сені тұрмайды бір орында. Ол бәрі қозғалады, сен көздей алмайсың. Сондықтан дәстүрлі садақ және олимпиадалық түрден сонымен айырмашылығы бар да, біз көздемей атамыз, олар көздеп атады. Және бір қызығы, олар көздеген кезде оқты көздемейді, прицелді көздейді. Жаңағы математиканы шығарып қойған оқ мүлдем басқа жаққа қарап тұрады. Егер де олар біледі, егер мен қазір былай тартып, мына көздегенмен ондыққа көздеп жібере салсам, оқ былай барып ондыққа тиеді деген сияқты. Олар расчет бар, математика. Спорт математика солай арқылы. А біздікінде интуиция. Егер де сен көріп тұрсың, нысана 70 метр, нысан көрінбейді көзге. Ана алыста тұрған нысана. Сезіп тұрсың ол қайда тұрған. Бірақ сезесің, тартасың, көтересің. Ол ұшып барып, үстіңгі траекториямен барып, ондыққа тиген кезде, ондыққа енді айтамын ғой, 70 метр ондыққа тиеді. Бірақ нысанаға силуэт врага дейміз, жаудың бейнесіне еркін тиеді. 70 метрдан свободно тигізуге болады. Аятта бар. Оқты ататын адам тигізетін Аллах деп. Мен енді оны имамдар еркін талқылап береді әдемілеп. Біз атамыз, бірақ тигізетін оны Алла тағала тигізеді. Оны Алланың қалауымен ғана тиеді, дүп тиетін. Жалпы қазіргі жастардың қызығушылығы бар ма осы садақ атуға? Иә, қазіргі таңда жастар өте қатты қызығушылығын танытып жатыр. Бұл спорт жынысқа қарамайды. Таңдамайды, мүлдем қыз бала болсын, ер бала болсын, және жасқа мүлдем айырмашылығы жоқ. Менің телефоным қазіргі таңда енді кем дегенде инстаграм бойынша 5 адам күнде
минимум 5 адам жазады. Әлеуметтік желілерде адамдар хабарласып, жаттығуды қайдан өтуге болады, қалай өткізуге болады, қай жерге келу керек. Көп деген сұрақтар келеді. Және де ашылмаған қалалардан көп жазады. Қазіргі негізі 9 филиал ашылды. 9 филиал 9 өңірде ашылды. Бұл қайтып біздің рухымызды жаңғыру жолдағы өте үлкен еңбектің бірі, үлкен жеңістің бір жолы. Рахмет, Диас Мырза, құнды ақпараттарыңызбен бөлісіп, алтын уақытыңызды бөлгеніңізге көп рахмет. Аларыңыздың сіздерге үлкен рахмет.